18 сәуір халықаралық ескерткіштер мен тарихи орындар күні. Осы орайда Алматы облысында атаулы күннің маңызы дәріптелді. Өңір аумағындағы мәдени тарихи ескерткіштерге гүл шоқтарын қою рәсімі өтті. Шара Қонаев қаласындағы Абай Құнанбаевтың ескерткіші маңында басталды. Жиылғандар ақынның рухына тағзым етті. Бұдан кейін Абайдың қара өлеңдері оқылып, әндері шырқалды. Біздің қызмет істеген кезімізбен мына қазіргі жастарға үлгі болсын деп жаңағы біз келіп гүл шоғын қойып кеше субботин жасап кеттік. Уборка памяттерін бәрін тазалап, төңіректерін тазалап, сол жөндеп бүгін міне мейрамға келіп тұрмыз жаңағы. Жастарға үлгі болсын деп тәрбие берудің бір нағыз жолы болады. Ал бұдан кейінгі кезекте ардагерлер, мәдениет саласының қызметкерлері мен оқушылар орталық алаңдағы Жамбыл Жабаев пен Дінмұхамед Қонаевтың ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Тау тұлғалардың есімін ұлықтап, ерен еңбегін еске алды. Жылда дәстүрлі түрде 18 сәуірде біз Алматы облысы аумағында барлық елді мекендерде осы ескерткіштерді қорғау күніне шаралар ұйымдастырамыз. Танымдық сағаттар, гүл шоқтарын қою, абаттандыру, ақтау сырлау жұмыстары жүргізіледі. Айта кетейік, қазір өңір аумағында 1200-ге жуық тарихи мәдени ескерткіш бар. Облыстың ақпараттық мәдени мұрасын цифрлық форматта жаңғырту мақсатында әзірге оның 112-сіне QR-код орнатылды. Ақбота Оралқызы, Бекжан Кенжебаев, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.